дамыту бойынша әлемнің үздік елу елінің қатарына кіруді көздеп отырмыз қазақстан республикасының премьер министрі әлихан смайловтың төрағалығымен өткен кеңесте дене тәрбиесі және спортты сондай ақ туризм саласын дамытудың екі мың жиырма үш екі мың жиырма тоғызыншы жылдарға арналған тұжырымдамаларының жобалары қаралды қазақстан республикасының мәдениет және спорт министрі асқат оралов тұжырымдамада азаматтарды оның ішінде мүгедектігі бар адамдарды дене тәрбиесімен және спортпен жүйелі түрде шұғылдануға баулу жоғарғы кәсіби спорттың резервін қалыптастыру және жоғарғы спортын дамыту жөніндегі шаралар қарастырылғанын баяндады атап айтқанда қалаларда қол жетімді жерлерден жаңа спорттық инфрақұрылымдық нысандарды өңірлерде бұқаралық спорт орталықтары мен ауылдық жерлерде модульдік спорт ғимараттарын салу жоспарланып отыр сондай ақ қатысуға ниет білдірушілерді кеңінен таратып өткізу кестесін медиа кеңістікте хабарлай отырып спорттық бұқаралық шаралар мен спартакиадаларды өткізуге де назар аударылатын болады қазақстан мен қырғызстан жүз қазақстандық инвестицияның қатысуымен қырғызстан республикасында алғашқы күн электр стансясын салу бойынша бірлескен жобаны іске асыруға кірісті қырғызстан республикасы жаңартылатын энергия көздерінің жоғарғы әлеуетіне ие олардың негізгі түрлері су энергиясы күн энергиясы және жел және биомасса энергиясы жаңартылатын энергия, энергия көздерін атап айтқанда күн энергиясын пайдалану жобаларының бірі қазақстандық инвесторлардың ыстыққол облысының тору айғыр ауылындағы күн электр станцсясы 2022 мың жылдың 90 айының соңында техногрупп сервис компаниялар тобының еншілес ұйымы қазақстандық және жекеменшік tg Angry Limited компаниясы мен казengry жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің елшілес ұйымы қырғызстан республикасының ұлттық энергетика холдингі Торуайғыр күн электр станциясының құрылысы бойынша күн бұлағы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қырғыз қазақстандық бірлескен кәсіпорын құру және жарғылық құжатқа қол қойылды алматы қаласының бостандық ауданының соты пионер капитал инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен жусан технологияс лтд арасындағы фейст хей жусан банк акционерлік қоғамы сондай ақ онымен байланысты ұйымдардың активтерін шетелдік компанияларға беру туралы мәмілемені жарамсыз деп тану туралы шешім шығарды қазақстан республикасының бас прокуратурасының баспасөз қызметі хабарлағандай өткен жылы маусымда президент қасым жомарт тоқаевтың тапсырмасы бойынша елдерде заңсыз шығарылатын қаражатты қазақстанға қайтару жөніндегі ведомство аралық комиссия құрылған сәттен бастап бас прокуратура капиталды жымқыру және шетелге шығару фактілерін анықтау үшін банк секторына талдау жүргізді талдау барысында жусан банк тобының активтерін басқару құрылымын өзгертудің көлеңкелі схемасы анықталды аталған схеманы жүзеге асыру нәтижесінде топтың қызметін бақылау құзыреті шетелде тіркелген ұйымдарға өтеусіз берілген атап айтқанда екі мың жиырмасыншы жылғы жиырма жетінші сәуірде жусан тобының иесі жалпы жиналыста пионер мүлкін шетелде тіркелген жусан технологиясы лтд компаниясының жарғылық капитал алына беруді мақұлдау туралы шешім қабылдаған польшадан қаржы пирамидасы жетекшілерінің бірі экстрадацияланды бас прокуратура польшаның әділет министрлігі трансұлттық ұйымдасқан топ құрамында қаржы пирамидасын басқарған үшін іздеуде жүрген күдіктіні экстрадациялады ол 2018 2020 жылдары қаржы пирамидасы жетекшілерінің бірі бола тұра бөтеннің мүлкін жымқыру мақсатында мол пайыздық табыспен қызықтырып азаматтардың ақшалай салымдарын жалған жобаларға тартудың қылмыстық схемасын ұйымдастырған деп күдік ілініп отыр ұйымдасқан топ мүшелері қылмыстық әрекетке зардап шеккендердің мың үш жәбірленушіге алтыда да үш миллиард теңгеден астам қаражатты өндіріп берді қылмысты жасағаннан кейін к кей есімді күдікті қылмыстық қудалау органдарынан жасырынып оған халықаралық іздеу жариялаған бүгінгі күн бас прокуратура мен ішкі істер министрлігінің қызметкерлері сыртқы істер министрлігінің көмегімен күдіктіні қылмыстық жауапкершілікке тарту үшін қазақстанға әкелді ол астанадағы уақытша ұстау изоляторына қамалған ол бес жылдан он екі жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін